Ұзақ уақыт бойы кең байтақ егеменді қазақ елінде өкінішке орай бірде-бір еркін күрестен әлем чемпионы болмады. Әлем біріншілігі мен олимпиадада тек қана жүлделі орындар алғанымен ешкім чемпиондыққа қол жеткізбеген. Сербия еліндегі Белградта өткен әлем біріншілігі бұл тенденцияны бұзып, егеменді қазақ еліне алғашқы әлем чемпионы Ризабек Айтмұхан да келді. 19 жастағы батырымыз миллиондаған жанкүйердің жүрегін жаулап әлем біріншілігінде жеңіске жетті. Алайда бұндай жетістікке жетпес бұрын кез келген чемпионға сай өмірдің ауыр сынақтарынан өтіп бүкіл әлемді мойындатты. Ассалаумағалейкум жекпе-жек сүйер қауым, бірге азамат. Бүгін біз еркін күрестен алғашқы әлем чемпионымыз Ризабек Айтмұхан жайлы сөз қозғайтын боламыз. Ал осы видео басталмас бұрын міндетті түрде лайк басып, арнаға тіркелуді ұмытпаңыздар. Сонымен қатар келесі видеода қай жауынгер туралы немесе қандай тақырыпқа видео шығарайық, комментарийге жазып кетіңіздер. Және де біздің азамат ТВ телеграм арнамызға қосылыңыздар. Тек қана сол жерде UFC'ді тікелей эфирде тегін қарасаңыздар болады. Сондықтан сіздерді сонда күтетін боламыз. Ал біз бастаймыз. Айтмұхан Ризабек Қанатұлы 2004 жылы 29 сәуір солтүстік Қазақстан облысы кезіндегі Қызылтау, қазіргі Кішкенекөл ауылында дүниеге келген. Кез келген кішкентай балалар секілді қатарластарымен ойнап жүрген. Сұхбаттардың бірінде күреске дым қызықпағанын айтты. Алайда әкесі Қанат баласының бүкіл күшін осы спортқа жұмсатқан. Солай Ризабектің күреске деген қызығушылығын ашып, толықтай беріле бастады. Я как-то аккуратно его сделал так, что он полюбил борьбу. Он изначально не хотел бороться вообще. Ему так вот бабочка шла, галстук, там, пиджачок, он сам еще рослый в классе, и видно был. А я смотрел на него, было, жалко такие данные терять. И потихоньку втянул его. Ризабектен чемпиондық қабілеттерді байқап, Қанат баласына 100% уақытын бөліп, нағыз чемпиондар секілді даярлай бастайды. Біраз уақыттан соң жас Ризабек Алматы қаласындағы спорт колледжге ауысады. Ал әкесі Қанат әрдайым қасында болып, барынша көмегін беруге тырысты. 2019 жылы Астана қаласында еркін күрестен әлем чемпионаты өткен. Сол кезде 15 жастағы Ризабек волонтер ретінде көмектесіп, су тасып, еден жуып жүрген. Сол кезде жас балақай болашақта қандай жетістіктерге жеткенін білмеген еді. Әкесімен баласады тандемде атқарылған жұмыс өзінің жемісін берді. 2019 жылы Ризабек 15 жасқа дейінгі Азия чемпионатының қола жүлдегері атанды. Алайда содан біраз уақытқа жоқ болып кетіп, 3 жыл өткен соң нағыз батыр ретінде қайта оралды. Сол кезде бірден 19 жасқа дейінгі Азия чемпионатына қатысты. 92 кг салмақта әр қарсыласын айқын жеңіп чемпион атанды. Осыдан соң 18 жастағы Ризабек 23 жасқа дейінгі әлем чемпионатына аттанды. Жоғары деңгейлі күрестің тәжірибесі жетпегесін алғашқы раундта Азия чемпионы ирандық Амир Хусейн Ферраспорға жеңіліп қалды. Бірақ ирандық спортшы финалға жетіп, Ризабекке қола үшін күресуге мүмкіндік алып берді. Ал бұған дейін Ризабек екі қарсыласының талқанын шығарып жеңіске жетті. Қола үшін болған жекпе-жекте Европа чемпионы түркиялық Файзулла Ақтүркпен кездесті. Ақтүрк Ризабектің шабуылына қарсы тұрып, қарымта шабуылда жекпе-жекте уақытынан бұрын аяқтады. Өзінен 5 жас үлкен спортшылармен болған жекпе-жектерде жеңіліс тапқанымен өзіне керек тәжірибені жинап алды. Екі 2023 жылы Ризабек ересектермен күресе бастады. Алғашқы турнирінде Ресей чемпионатының қола жүлдегері Бахрейн елінің атынан күресетін Магомед Шариповпен кездесті. Ризабек прессинг жасағаны үшін алғашқы балға қол жеткізді. Бірақ кейін Шарипов алға шықты. Ризабек берілмей қарсыласын 4 ұпайға лақтырып, бірден тұшы қойып тастады.
Екінші жекпе-жегінде Пан Америка чемпионы Натан Джексонмен кездесті. Қолынан келгеннің барлығын жасағанына қарамастан өзінен 15 жасқа үлкен тәжірибелі қарсыласынан жеңіліп қалды. Алайда берілуге әлі ерте болды. Себебі Ризабек қола жүлдесі үшін қайтадан түркиялық Файзолла Ақтүркпен кездесті. Өкінішке орай тәжірибелі түрік спортшысы қайтадан жеңіп кетті. Дегенмен әкесі бекерден бекер жас спортшыдан үлкен жетістіктер күтудің қажеті жоқ екенін білді. Себебі уақыты келгенде бұл дайындық пен тәжірибе жемісін береді. Біраз уақыттан соң Ризабек Азия чемпионатына қатысты. Жекпе-жектерді ширек финалдан бастап қырғыз Мерлан Шыныбековпен кездесті. Ризабек бірден жоғары темпте күресіп, уақытынан бұрын жеңіске жетті. Жартылай финалда қайтадан бахрейндік Магомед Шариповпен кездесті. Дағыстан жерінде өскен Магомед прессинг үшін алғашқы ұпайға қол жеткізді. Бірақ келесте Шариповтың тәсілін тоқтатып, Ризабек техникалық қарымта шабуыл жасады. Солай Ризабек 19 жасында Азия чемпионатының финалына шықты. Алтын үшін болған жекпе-жекте япондық талант Арас Йошидамен кездесті. Алғашқы минуттан Йошида өз күрес тәсілін көрсете бастады. Ризабек аяққа проход жасап, алғашқы ұпайларына қол жеткізді. Бұған қарамастан Йошидадан 11-4 есебімен жеңіліп қалды. Ересектер арасында финалда жеңіліп қалғасын 23 жасқа дейінгі Азия чемпионатында өшін алды. Қарсыластарына бірде-бір мүмкіндік бермей, жалпы ұпайлар бойынша 45-3 есебімен басым түсіп, Азия чемпионы атанды. Осыдан соң Иордания еліне аттанып, жастар арасындағы әлем чемпионатына қатысты. Алғашқы үш жекпе-жегінде керемет өнер көрсетіп, финалға шыққан болатын. Ақтық мәредегі жекпе-жекте осы чемпионаттың басты фавориті итандық Мухаммед Изимимен кездесті. Екі спортшы жоғары деңгейлі күресті көрсетіп, бір-бірінен қалыспауға тырысты. Бірақ көп кезде ирандық спортшы басым түсіп жүрді. Кейін Ризабек өзіне керек темпті тауып шабуылға көшті. Өкінішке орай Ризабекке шамалы жетпей қалып, бұл әлем біріншілігінде тек қана күміс жүлдеге қол жеткізді. Ал оның қарсыласы тіпті тұра алмай, әрең дегенде өзіне келген еді. Осы кезде бір сәті орын алды. Жастар арасында чемпионат мира болып Иорданияда. Тоже то же самое, только 20 жасқа дейінгі, сонда. И Айтмұхан екінші орын алып финалда ұтылып қалады. Ол финалда иранецке ұтылып қалады. Там хорошо поборется. Айтмұханның реакциясын көрші. Ұтылғанда анау иорданец, иранец күрес шыққаннан кейін, ну, бәрі полностью всего себя оставил, и 15 минут просто тұра алмай жатқан ғой. Чуть ли с ковра его вот так не утащили. После схватки с Ризабеком, короче. Анаған қарағанда Ризабек айтады екен, айтқан, короче, примерно осындай сөз, уже дословно ұмытып қалдым, но смысл есімде де, мыналарды ұтуға болады екен ғой. Все айрам енді. Бұларды енді айрам деп айтқан ғой, короче. Прикинь, тогда, месяц назад в его голове вот так что-то повернулось.
психология поменялась. Представляешь, ну сколько это было? 18-19? Ну вот, бір ай бұрын, братан. 15. Молодежка чемпионаты. 15. Мыналарым күресуге болады екен ғой деді ғой. Мгм. Он тогда понял, Мгм. и у него в голове что-то повернулось. Мгм. Сербия елінде өткен ересектер арасындағы әлем чемпионатында Ризабек Айтмұхан ең жас спортшылардың бірі болатын. Оның жеңісіне көбісі сенбеген, алайда алғашқы жекпе-жектен соң барлығы түсінікті болды. 1-8 финалда Ризабек Венгрия елінің спортшысын ойсырата жеңді. Ширек финалда Ризабектің принципиалды қарсыласы Файзолла Ақтүрк күтіп тұрды. Бұған дейінгі екі кездесуде түрік спортшысы басым түскен. Бірақ жаңа Ризабектің деңгейіне қарсы тіпті 3 минутта тұра алмады. Жартылай финалда Ризабек тағы да бір тәжірибелі спортшы, әлем және Еуропа біріншілігінің жүлдегері грузиялық Мериниям Майсурадземен кездесті. Грузин алғашқы ұпайға қол жеткізгенімен, Ризабек әр кезде жоғары темпте шабуылдап жеңіске жетті. Ал финалда Дағыстанда туып өсіп, Азербайжан елінің атына өнер азамат ММА арнасы сау саламатта көріскенше сау болыңыздар.